Дін мен дәстүріміз бірге қиылысқан, әдемі үндестік пен үйлесімділік ұштасқан үшінші мегаполистегі Сейітжан Қари Есжанұлы атындағы мешіт қаламыздың ғана емес, Орта Азиядағы ең көрнекті рухани бағыт бағдар беретін орындардың бірі. Мешіттің теңдесі жоқ ғажап сәулет құрылысы мен қазақи нақыштағы ою өрнегі көздің жауын алады. Жаңа технологиялы заманауи мешіттен шыққан азан үнін қаламыздың біршама бөлігінен естуге болады. Сондай ақ гүлзарлар мен су бұрқақтарды тамашалап, ауқымды кітапхана қорынан ғұлама ұстаздардың біліміне сусындап, жан тыныштығына бөлене аласыздар. Жалпы құрылыс аумағы 12 гектарды қамтитын мешіттің сыйымдылығы 12 мың адамды құрайды. Үш блоктан тұратын ғимарат ішінде ерлер мен әйелдер намазханасынан бөлек, неке қию залы, конференц залы, асхана мен оқу залы қарастырылған. Ақ мәрмәрмен қапталған, көздің жауын алатын мешітті өз көзіңізбен көруге шақырамыз.